Отставить, сука. Ей, ей, ей. Сен просто маған жауап берші, өлік қайда? Сен рюкзакқа керек заттарды сал, ал мен мына жолға белгі саламын. Бірақ карта деген жаман нәрсе, тура анау пышақ сияқты ғой. Зор демалыс болды, досым. Қасқасы ғой енді, брат, бүгін ауасы тап таза. Аллаға шүкір деймін да, әйтеуір жаздың соңғы күндері болса, демалып үлгердік те. Үлгердік болғанда, брат, бұл The Green Park Қасқасу ғой. Бұл жер қысы жазы тоқтамай жұмыс істей береді ғой. Қойшы, қыста да істей бере ма бұл жер? Қыста да жұмыс істей береді. Күшті екен, бірақ. Иә, бұл жерде төрт коттедж бар, төртеуі төрт түрлі, әртүрлі бағада, қолайлы баға, келіп смело алсаң болады. Ұйқының өзі зор болады мына жерде ше. Уай, қанып тұрады ғой ұйқы. Қанып. Құдалық, бұдалық, туған күн, бәрі осы жерде өтеді ғой. Иә, құрметті достар, бауырларыңызбен, достарыңызбен керемет көңілді кеш өткізгілеріңіз келсе, осында келіңіздер. Иә, The Green Park Қасқасу сіздерді күтеді, қысы жазы тоқтамай жұмыс жасайды. Міндетті түрде ертерек хабарласыңыздар, өйткені бос күндер өте аз. The Green Park Қасқасу, сила, қалғандары могила. Ұнатады шында көңілі шырқауды, таулар жоқ төбемізден бұл тауды. Тодағай боп туылмадық, әттең ай, Атырауға әкелер ме? Мынау көп комменттерді көріп қалып жатырмын да, мен жаман ұлы тұлғамыз Ыбырай Алтынсаринге ұқсатып жатсыңдар ше. И лайктар көп басылып, күліп ше. Ыбырай Алтынсаринді кім көрінгенге ұқсата бермеңдер, ол бөлек тұлға ғой ол кісі. Қатты айттым, заметкелеріңе жазып алыңдаршы.